Бәріне сәлем, Мико достар, біз бүгін жасыр ізде ойнайтын боламыз және менің қасымда Пайко. Пайко қайда? Е, ана ұйықтап отыр ғой. Ben size ya bir bana. Достар, короче, біз жасыр ізде ойнайтын боламыз. И алдын ала көліктер жасырып қойдық. Әйтпесе ұзақ уақыт қалып кетті. Жасыруға. Қайт біресе там көлік тауып, біресе таппай қиналып, біресе атып қойдық, тупой соқты. Çok жатпайсың ба? Ей, ес. Ей, Мико, қара. Ау. Не машина? Дай. Қазір сонда машина табамыз ғой. Иә. Сосын мына машинаның көтінен итерік. Давай, давай, давай. Достар, короче, іздейміз. Сенде қандай машина болды? Гидроцикл. Тук-тук болды, иә? Иә, иә, иә. Так, мен өзім гидроциклым қайда соны. Ей, тук-тукты көріп қойдым. Ай, Ай, вы, вот это было тупой. Оны не? М, м. Ай, уже табылдым міне. Ай, Өзім гидроциклыма бара жаттым. Қазір көрсетіп қояйын өзі гидроциклымды. А, гидроцикл. Ты что, говоришь, что мен уже табылған секілдімін. Братишка. Табылдым ба? Я анда қатты үлкен дәу машинаның қасында тұр ғой ар жағында. Мына үлкен дәу машинаның көтінен бүйтіп итереміз. Достар, аз тағы да бір раунд болады. Сол кезде кездесетін боламыз. Haydi. Міне, достар, біз екінші раундқа да келдік және де көтерді төрт алдын ала жазып қойдық. Ана қойды. Қайдасың, ей? Ты что? Уи! А? Ой. Ты что? Қара, мен бүйттім ғой. Қай жерге? Болдым ғой. Қалай шеш? Ай, бұл ана жерден ба, не? Иә. Короче, достар, біз жасырдық, ал енді іздейік. Дын да да дын дын. Достар! Мен жылдап я саташ сен дын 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 дегенде мен мына мұсаташты қолыммен ұшып жүрмін ғой бұрын. Егер жемесе машинаңды уже тауып алдым. Мен молодец. Егер деги ботский жігіт түсіп қойдың, е? Чисто фризи. А? Короче, достар, мен бірінші көлігін таптым, ой, болды енді қой. Енді Қара, короче, қара, мен мынаның үстіне шығып алып, сен гидроцикліңді тауып алайыншы. Ей, мен подкаст көрейін ба? Ана не қылып тұр? Не? Е, гидроцикл ане тұр ғой. Қай? Кәне, Жоқ, ана емес. қайсы? Ана емес, ана. Не екен ол? Пикап. Қатты тұрды. Қатты. Кішкене іздеп көрейінші. Ей, ей, қатты оқымай үстіне шығып. Чисто кризи. Ты что? Минок ой, ты что? Таба алмай жатсың ба? Достар, осы видео ұнаса, смело лайк қойып, ана тіркеуге кетіңдер, достар. Еще менің каналым ссылкасы описаниеда. Ол туралы шығып кеткен ғой, братишка. Давай. Іздей бер енді мына машинамен. Ой, не, мен осында төбесінде отырамын. Мен мап. Ей, ес, мен тапшы, мен тапшы, мен таппайсың ешқашан. Я, астында жатпасың ғой бір. Ол кезінде отырып жүрсің ғой. Қайсы? Э, давай, здесь же как-то. Ей, қойды. Е! Не болды? Қайсы? А, іздеп Мен вообще ол жақта емес, басқа жақта. Сайдағада ма? Это мына жақта. Короче, мына жаққа шығып алсаң. Короче, мына жаққа шықсаң, көресің, короче. Оңайда. Егер, ей, Е? подсказка. Ес қаласың сен өмірде? Мынау Ей. не? Менің қасыма келші, менің қасыма. Ой, бас. Подсказка беріп жатырмын, если что. Бұл ең үлкен подсказка. Ай, бұл кеш көрінесің. Ей, менің қасыма кел, ей. Адаммен, кәдімгі адамсың ба? Машинам. Мына мен келсең, короче, жан жағына қарап табасың. Хайванды қаптырасың. Ей, анау, анау ма? Жоқ, анау емес. Так, мотоцикл. Так. Таптың ба? Көлік. Яу, тұру, тұру, тұрсаң табасың ғой. Былай тұршы менің қасыма. Е, көрдім. Қай Машина алдық. Аппақ машинаның қасына тұрып қоясың ғой. Түс енді. Қыдырып. Е, ес, қара. Денис, видеоның басында мен бүйттім ғой. Осы машинаның көтіне итереміз дедік қой. Да гидроциклін сол итеріп. Давай, давай. Қазір мен итереймін. Сен Достар, біздің видеомыз соңына жақындап келді жатыр. Достар, әлі видеода шығып кетпеңдер, қараңдар, біз қазір не істейміз? Мына көтіне бір тебе, ана машинаның көтіне бір тебеміз алды, и потом не істейміз, видеоны аяқтап ютубқа саламыз. Давайте. Мәссаған. Ой, кезінде қадап ғой. Мына осылай да тығып қою керек еді. Осы етіп қою керек. Мотоцикл, в общем, мына мынаны вообще Достар, қараңдар. Мына вообще мотоциклді мұнда тығып қойса, вообще угар ғой. Ема, ұятсыз, мен шыға алмай қалдым. Жарайды, достар, біз осымен видеомызды аяқтаймыз. Қош, сау болыңдар. Сен болғанмен Мико және менің қасымда Пайкл. Давай, Сау амандықта. болыңдар. А, мен шыға алмай қалдым, көмектес. Давайте, йоу.